Арыстағы жарысқа байланысты президент жауаптылар жазасыз қалмайды деді. Үкіметтің кеңейтілген отырысында Қасым Жомарт Тоқаев кінәлі тұлғалардың барлығын анықтау керектігін айтқан болатын. Бірақ сол басқысудан соң шашалудың орнына бас алғысы келіп жүргендер бар. Мәселен, әскери арсенал салынғанда Арыс қаласының болғанына күмән келтіргендер кезікті. Егер біле білсеңіз, Арыс қаласы мен теміржол станциясының тарихы бір ғасырдан асып кеткені қашан? Керісінше, әскери арсенал қай жылы пайда болды? Қорғаныс саласындағылар дөп басып айта алмай жүр. Осы мәселеге байланысты әріптесім журналистік зерттеу жүргізген болатын. Алдағы бейнематериалда. Сүттен ақ судан таза болу үшін өзісінің балығын өзгеге жауып жіберу ыңғайлы. Бірақ қатеңді мойындау нағыз ерлік емес пе? Президент қорғаныс министрі Ермекбаевқа қатаң сөгіс беріп, кінәлілерді анықтауды тапсырған еді. Осыдан кейін әкімдік жерді заңсыз беріп жіберген арсенал Арыстағы баспаналардан бұрын пайда болды деген сөзді қорғаныс министрлігінің өкілдері бұқаралық ақпарат құралдарында берген сұхбатында айтқаны елді елең еткізді. Шындығында Арыс қаласының тарихын білмейтін болсаңыз, онда құлақ түріңіз. 1907 жылдары Арыс шағын елді мекен болған. 87 баспанада 400 халық тұрыпты. Сол кезеңде Орынбор-Ташкент теміржол станциясы Арыста салынған. Ал әскери арсеналдың тарихы 1930 жылдан басталады екен. Бұл туралы тіпті қорғаныс министрлігіндегі қызметкерлер Арысқа келгенде айтқан еді. Склады находятся на удалении порядка даже есть до 200 метров. Хотя, согласно наших правил, они должны быть на удалении район, безопасный район 3 километра. Мы, в принципе, подавали неоднократно документ на то, чтобы продлить дальность до 10 километров. Но, однако, для этого нужно выселять людей. Железная дорога там рядом находится, почти 800 метров. Жарайды, баспана бар салынып кетті делік. Бірақ әскери қару жарақты сақтап тұрған қойма неге темір жол станциясына тым жақын? Вокзал арсеналдан бұрын пайда болған емес пе? Негізі қашықтық шамамен 3 шақырымдай алшақ болу керек екен. Ал қазіргі күні арсенал мен темір жол станциясының арасы небәрі 800 метр. Түркістан облысы мен Шымкент үшін белгілі сәулетші. Бар ғұмырын архитектураға арнаған Бақытжан Әшірбаев бас қатырып, дөп айта алмай жүрген мәселені сараптап, түйген ойымен бөлісті. Бірінші мәселе мен ойымшы, но біздің военнолардың білмейтіні қай жыл бұл соғылған складтар. Біреуі дұрыс айтып атқан жоқ, біреуі 30-шы жыл дейді бір замминистр, екіншісі сөйлесе 45-шы жыл дейді, біреуі 65-шы жыл дейді. Біреу Афганистаннан келген снарядтарды сойға салғанбыз дейді. Нақты бір осы постановлениемен, өкіметтің өкілімен ашылды деген бір документ жоқ. Бірақ айтатын нормалары 3 километр болу керек. Енді қалай 3 километр болады, егер 1905 жылы бұл темір жол соғылып болған. Сол кезде жаңа Оренбург деген жол болған. Енді оның бәрі өзгерген жоқ. Содан кейін соғылатын болса, онда олар көру керек еді. Ойбай, мынау біздің складтарымыз 800 метр, 800 метр от железной дороги. Норма бойынша ол да 3 километр болу керек. Содан кейін мынау 1 километрде царский коттедж деген не болған үйлер. Ол да сол 1905-15 жылдары соғылған үйлер. Бұл жаңа железнодорожниктегі істейтін 8 квартирлық үйлер болған. Әскери мамандардың айтуынша, біз соққан кезде бұл жерде ешнәрсе болмаған деген сөз, бұл дұрыс сөз емес ол. Мынау складымыз болса, мынау царский дом. Сол уақытта уже бұл болған. Уже сол кезде склад соққанда, уже нарушениемен соққан он. Осыдан кейін Арыс қаласындағы ескі үйлер туралы деректерді іздеуге кірістік. Николай II патшалық еткен кезеңде салынған баспаналар темір жолдың айналасында тұр. Мына ғимараттардың қабырғадағы сәулетінен, кірпішінен аңғарасыз Ресей патшалық еткен кезеңдегі үйлер екенін. Тіпті сөзімізге дәлел болсын деп төлқұжатты іздеуге кірістік. Расында қабырғаның биігінде тарихи қаратасқа қашалып жазулы тұр екен. Тұрғындар мына баспаналарды орыс патшалығының кезеңіндегі үйлер дейді. Расында да сөзімізге дәлел таптық. Дәл анау тұрған төл құжатта тұрғын үй 1904 жылы салынған мемлекет қорғауында деген жазу тұр. Яғни Арыс қаласының іргесі, тарихы сонау кезеңнен басталатынының дәлелі бұл. Бұл тамдар 1904 жылы салынған.
сотталған адамдар салған деп естеміз бұрынғы қариялардан. Теміржолшыларға салынған путейстерге арналып, теміржолдың жағасынан. Сарский дом, Николайский дом дейді, Қызыл там дейді. Үйлердің сапасына қарап таңырқайсыз. Бір ғасырдан бері келе жатқан ғимараттар дүркін жарылысқа төтеп берген. Қабырғадағы қалың кесек кірпіштерді қазір көпшілік пайдаланбайды. Тұрғындар орыс патшасының үйі деп атап кеткен бұл ғимараттар станцияның тарихымен байланысты. 1914 жылдары Арыс Әулиата теміржол құрылысының инженері болған Мұхамеджан Тынышбаев секілді тұлғалар жүрген 9 жолдың торабы бұл. Мұнымен біздің айтпағымыз тарихты бұрмалауға, халықты алдауға болмайды. Мізбақпайтындардың іші сезіп тұрған болар. Рас, соңғы уақыттары бірнеше баспаналар әскери арсеналға жақын салынған. Бірақ бас жоспар үкіметтің келісімімен іске аспайды ма? Оған төтенше жағдайдағылар және өзге де саланың жауаптылары қол қойып растайды. Үлкен мәселені жергілікті жердің билігіне допша лақтырып жатқандар сол сәтте қайда қарап қалды екен. Мен 2010-2017 жылдар аралығында осы Арыс қаласында сәулетші болып қызмет атқардым. 2007 жылы Алматы қаласында дайындалған бас жоспар, Арыс қаласының бас жоспары бекітіліп, ол бас жоспарда аумағы кеңейтілген жердің шекарасының бекітілу жұмыстары келісімін алу үшін үкіметке, Қазақстан Республикасы үкіметіне барып келісім алған. Соңғы 10 жылда Арыста 4 рет жарылыс орын алды. 2009, 2014, 2015 жылдардағы төтенше жағдайдың жалғасы 2019 жылдың 24 маусымы күні болып, ресми мәлімет бойынша 3 адам қаза тапқан. Арысты қалпына келтіру үшін қыруар материалдық шығын кетіп жатыр. Бұл сюжеттегі мақсатымыз өткенді қазбалау немесе біреуді даттап, біреуді жақтау емес. Бүгінгі ертеңгі ұрпақты сақтандыру. Тексеру кезінде орын алған олқылыққа тікелей қатысы барлар жауапқа тартылып, әділетті жаза берілсе екен. Бастысы айран ішкен құтылып, шелек жалаған тұтылмаса болғаны. Бағланбай Көбекқызы, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасы.